Ассалаумағалейкум, сіздермен блогер Марсель және мен. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен блогер Марсель және мен. Иә, достар, бүгін біз модтарға обзор, в общем, модтарға обзор түсіріп жатырмық. Және, достар, видеоны ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер және подписчигімді 1000-ға жеткізіңіздерші, өтініш сіздерден, 1000 подписчикке жетейікші. Иә, достар, міне, мен андай бастаймын. Міне, мынандай модтар, енді мынандай нелер алайық. Ё-моё, достар, және мынандай бар, андай не бар, бірақ бұған отырмайды, достар. Мына танкіге отырмайды, бұл өзінен өзі жүретін танкі екен сол. Енді өзінен өзі жүретін танк екен сол. Мына бүйтіп қараңыздар, достар, дауысын қараңыздар. Міне, қатты шығады, достар, дауысы. Міне, бүйтіп тұрамын. Ё, қатты шығады. Мынандайдың да дауысы сәл сәл шығады да андай, бірақ бұлар істелмейді, достар. Сол, енді осы мод өзі күшті. О, армянский киім бар екен, достар. Мен бұны көрмеген сияқты едім ғой. Е, жарайды, в общем, бар екен ғой, армянский киім бар екен. Және не бар? В общем, армянский киім бар екен, достар. Ё-моё, мықты ғой, мықты екен. Армянский киім бар енді сол. Тағы не бар? Дым жоқ басқа. В общем, осы армянский киіммен. Мынаны қараңыздар, мынандай. Мынау қандай екен? Кожный, кожный, достар. Чё за анау кожный деп тұр ғой, каменный емес па, не? Да ну, достар, сонда анау, вау, мынаның аты блук екен да, бірақ бір жаман жері, мынаның аты, ё-моё, мынаның аты андай енді жаман екен сәл. Андай автоматтың аты қанша дегенмен бір атып өлтіреді ғой. Міне, қараңыздар. Және, достар, модтарға обзор андай жалғасып, ең күшті модты, мысалы, сіздер андай таппаған модтарды маған айтып кетіңіздер. Мен сол модты егер көремін, мен тауып көремін сол модты іздеп. Енді қандай мод? Көп адам негізі бомж модты іздейді да андай. Соларға мен бомж модымды сыйға тартамын. Бірақ обязательно маған тіркеліңіздер андай, сосын барып сол каналдарыңыздың атын айтыңыздар, сосын барып мен сіздердің каналдарыңызға жіберемін. Барлықтарыңызбен болған блогер Марсель. Пока, пока. Және бай мен кедей андай қандай еді, ертең азанда шығады, сол күтіңіздер. Сосын барып тағы да лаки блок шығады, сондықтан күтіңіздер.